сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Мен Шатнес қаласындағы Әлихан Бөкейханов атындағы мектеп-лицейінің тарих пәні мұғалімі Аспандиярова Гаухар Балтабаевна. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қазақ-жоңғар шайқастары. Осы сабақта қол жеткізілетін оқу мақсаттары: жоңғар шапқыншылығына қарсы күресте танылған хандар мен батырлардың рөлін түсіндіру. Зерттеу сұрағы: неліктен Аңырақай шайқасы қазақ-жоңғар соғысындағы түбегейлі бетбұрыс деп саналды? Өздеріңіз білетіндей, жоңғар шабуылының салдарынан қазақтардың басына түскен аса ауыр жағдай оларды қалайда күш біріктіруге мәжбүр етті. Осылай ету қажеттілігін іс жүзінің өкілдері түгел түсінді. Жауға соққы беруді ұйымдастыру жөнінде бастама көтерген кіші жүздің ханы Әбілқайыр болды. Ол 1723 жылы 20 мың жауынгері бар жасақты бастап, жоңғарлардың қандас одақтасы Еділ бойында қалмақтарға қарсы бірінші жеңісті жорық жасады. Өз тылын осылайша қауіпсіз еткен ол қалың қолын бастап Сырдария бойына қарай бет алды. 1724 жылы көктемінде Қазақ хандығының астанасы Түркістан қаласына жетіп, оны тікелей шабуылмен азат етті. Қаланы бір жыл бойы өз қолында ұстап тұрды. Бірақ жаудың еселенген көп күшінің тегеруінді қысымымен Түркістанды және сол аймақтағы басқа да қалаларды тастап шықты. Сонымен қатар 1725 жылы Әбілқайыр хан құрамында 50 мың жауынгері бар бірлескен қазақ-қарақалпақ әскерінің қолбасшысы болды. Сөйтіп жоңғарларға қарсы бірнеше сәтті жорықтар жасады. Осы кезде оның ұйымдастырушылық таланты әрі ірі әскери қолбасшы ретіндегі қабілеті, жеке өз басының қаһарман ерлігі айқын танылды. 1726 жылдың күзінде Ордабасы тауында бүкіл қазақтық құрылтай жиналысы болды. Оған қазақтың хандары, үш жүздің сұлтандары, билері, батырлары келді. Қазақ халқының ең таңдаулы өкілдерін бас қосқан бұл жиынында жауға күйрете соққы беруді, орталықтандырылған күшті басшылықты қалай ұйымдастыруды шешу керек болды. Құрылтайға қатысушылардың бірауыздан ұйғаруымен Әбілқайыр хан бүкіл қазақтық әскери жасақтың бас қолбасшысы болып сайланды. Бүкіл халықтық әскери жасақтың бас сартабегі болып батырлар арасынан Қанжығалы Бөгенбай бекітілді. Ордабасындағы осы құрылтай жиналысының шешімдері қазақ халқының жоңғар басқыншылығына қарсы азаттық күресінде өте маңызды рөл атқарды. Ұлт-азаттық қозғалыстың жетекшілері және оған қатысушылар: ірі әскери жасақтарды Әбілмәмбет, Барақ, Сәмеке, Әбілқайыр, Сұлтанбет сияқты хандар мен сұлтандар, Шыңғыс ханның басқа да көптеген ұрпақтары басқарды. Сонымен қатар жас сұлтан Абылайдың беделі де тап осы кезеңде көтерілді. Ол кейін қазақтың аса құрметті, беделді де айбынды ханына айналды. Азаттық күресіне идеялық басшылық жасауды қазақтың үш жүзінің аса көрнекті үш биі өз міндеттеріне алды. Басқыншыларға қарсы қарулы қарсылықты ұйымдастыруда қазақтың әртүрлі рулары мен тайпаларынан және жүздерінен шыққан Қаракерей Қабанбай, Қанжығалы Бөгенбай, Шапырашты Наурызбай, Райымбек Жасыбай және тағы да басқа көптеген қазақ батырлары маңызды рөл атқарды. Және де сонымен қатар шайқасқа қазақ әйелдері де белсене қатысты. Атап айтсақ, Олжабай батыр, Абылай сұлтанның қызы Айтолқын, Бұланбай батырдың қызы Айбике және тағы басқалары өз ерліктерін көрсетті. Осы қазақ-жоңғар шапқыншылығы кезіндегі ең ірі шайқастарға тоқталып өтейін. Бұланды шайқасы. Жоңғар хандығына қарсы ұзаққа созылған күресте 1728 жылы Ұлытаудағы Бұланды өзенінің бойында Қара сиыр деген жерде қазақ жасақтары тұңғыш рет ірі жеңіске жетті. Бұл шайқаста қазақтар мен қырғыздар белсене қатысты. Біріккен күштердің құрамындағы жауынгерлердің жалпы саны 60 мың адамға жеткен еді. Қанды шайқас болған жердің аты Қалмақ қырылған деген атаумен қазақ халқының есінде тарихи атау ретінде мәңгі сақталып қалды. Сол шайқаста жоңғарлардың 10 мыңға жуық жауынгері қаза тапты. Бұланды өзенінің бойындағы жеңістің баға жетпес зор маңызы болды. Ол қазақ жауынгерлерінің моральдық рухын әлде қайда күшейтті. Аңырақай шайқасы. Қазақ халқының жоңғарларға қарсы азаттық күресі барысындағы өте елеулі оқиға Аңырақай шайқасы. Бұл шайқас 1730 жылғы көктемде Балқаш көлінің оңтүстік-батыс жағындағы Итішпес Алакөл деген жерінде болды. Шайқасқа кіші жүздің ханы Әбілқайыр тікелей басшылық етті. Оған қазақтың үш жүзінің жасақтары қатысты.
аңырақай шайқасы дәстүрлі жекпе-жек ұрысқа шығудан басталды. Оған жоңғар жағының әскербасы Шарыш, ал қазақ халқынан батыр Сабалақ, яғни Абылай хан жекпе-жек шықты. Жекпе-жекте қазақ батыры жеңіп шықты. Осы шайқастан кейін Сабалақ Абылай атанып кетті. Міне осылайша аңырақай шайқасында қазақтар жоңғарларға естерінен тандыра күшті соққы берді. Сонымен 18 ғасырдың екінші ширегінің бас кезінде қазақ халқы өз азаттығы жолындағы отан соғысын жүргізді. Жалпы қазақтық біріккен әскери жасақ жоңғар басқыншыларына ұйымдасқан түрде үсті бере бастады. Мұның өзі көбінесе қазақтың іс жүзінің, бүкіл қазақ халқының күш-жігерінің біріктіруінің арқасында мүмкіндік болды. Қазақтың билеушілері, билері мен батырлары қазақ мемлекеттілігін қалай да сақтап қалуға күш-жігерін барынша аямай жұмсады. Ал ендеше балалар, бүгінгі сабағымызға қатысты тапсырмаларды орындайық. Бірінші тапсырма: қазақ-жоңғар соғысы кезіндегі Абылай ханның рөліне баға беріңіз. Екінші сұрақ: қазақ-жоңғар соғыс кезіндегі батырлардың ерліктері туралы жаз. Үшінші сұрақ: батырлардың ерлігін өз шығармалары арқылы жеткізген ақын-жырауларды ата. Екінші тапсырма: бұланды және аңырақай шайқастарын салыстырып талдау жаса. Бұл кестеде сіздер бұланды және аңырақай шайқастарының өткен жері, болған уақыты, нәтижесі және тарихи маңызы туралы жазасыздар.